Сабақтың тақырыбы – эстафеталық жүгіру. Сабақтың мақсаты – эстафеталық жүгіру техникасын және әдісін үйрену. Эстафеталық кезінде таяқшаны бір-біріне жалғау сәті. Ойын барысы. Эстафеталық таяқшаны берудің екі түрі бар, төменнен және жоғардан беру. Жүгіру бірнеше адамнан құралған командалық жүгіру болып табылады. Эстафеталық жүгірудің өзі таяқша берудің түрлі әдіс тәсілдері. Бұна бәрі жазылған, толық оқып танысыңыздар. Мынау эстафеталық таяқша болады, танысып отырыңыздар. Эстафеталық таяқшаны беру сәтінен үзінді. Эстафеталық жүгіру әдіс тәсілін үйренудің жолдары.